Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Қарағанды қаласының әкімі қоғамдық кеңестің алдында есеп берді. Жас үлкен адамға сен деп дөрекілік танытқан ауыл әкімінің ісі тәртіптік кеңесте қарастырылды. Налог на транспорт по настоящее время в полном объеме не уплачен, так как он неоднократно уведомлялся о необходимости уплаты налогу за трудность. Мектеп оқушылары мен колледж студенттері құтқарушылардың жұмысымен танысатын мүмкіндік алды. Халықаралық азаматтық қорғаныс күні қарсаңында төтенше жағдайлар департаменті бір ай бойы ашық есік күнін өткізуді жоспарлап отыр. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда жұмыссыздық, балабақшалардағы кезек пен тұрғын үй мәселелері оң шешімін таппақ. Ал шаһардың қазіргі әлеуметтік-экономикалық жағдайы қалыпты дамып келеді. Бұл туралы қала әкімі Нұрлан Әубәкіров қоғамдық кеңестің алдында берген есебінде мәлімдеді. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров өзінің есебінде жұмыссыздық мәселесінен басты назар қалды. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, өткен жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасымен Кеншілер астанасында жаңадан 9 жұмыс орны ашылған. Оның басым көпшілігі сауда және қызмет көрсету саласына қатысты. Сондай-ақ 2016 жылы қала әкімшілігінің қолдауымен 400-ден аса шағын және орта кәсіп жобалары жүзеге асқан. В текущем году положительная динамика по развитию бизнеса сохранится. Ағымдағы жылда қаламыздың экономикалық жағдайында өсім динамикасы байқалады. Осы жылы шаһарымызда 10 қызмет көрсету орнын ашпақ ниеттеміз. Оның ішінде супермаркеттер мен қонақ үйлер, автосалон, бизнес орталықтары бар. Ал әлеуметтік тұрғыда алдағы уақытта мыңдаған адамды тұрақты жұмыс орындарымен қамтамасыз етеміз. Қазір балабақшалардағы кезек мәселесі күн тәртібіне түсіп көрген емес. Осы тақырып төңірегінде қала әкімі 2015 жылдан бері балабақшаларда кеңейту жобаларын іске асырып жатқандығын айтты. Сондай-ақ кезек тазайту үшін 2 мектепке дейінгі орталық ашылып, жеке меншіктегі балабақшаларға мемлекеттік қолдау көрсетілуде. Нұрлан Әубәкіров қанша жұмыс атқарылғанымен ата-аналар балаларын жеке түгілі мемлекеттік балабақшаларға бергісі келмейді дейді. Бар себебі ақшада. Нами уже предложены пути решения данного вопроса. Біз жеке меншіктегі мектепке дейінгі орталықтарға субсидия бөліп отырмыз. Кезек күтіп жүрген қала тұрғындары кез келген уақытта бұл орталықтарға балаларын бере алады. Ал кезегі сақтаулы тұра береді. Қазір мемлекеттік балабақшаларға әр балабасына 10 мың, жеке меншіктегі балабақшаларға 20 мың теңге төлеу керек. Ата-аналар бұл шарттарға келісе бермейді. Бағаны түсіретін болсақ, кәсіпкерлер шығынға батады. Қала әкімі қоғамдық кеңес алдындағы есебі барысындағы алдағы уақытта жол жөндеу жұмыстары мен қаладағы коммуналдық мәселелер талқыланып, нақты жоспарлар бекітілді. Жанайдар Мәкен, Олжас Қаппасов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды, телеарнасы. Ұлытау ауданына қарасты Жезді ауылының әкімі жергілікті тұрғынға сен деп дөрекі жауап қатқан үшін жазаға тартылды. Мемлекеттік қызметкерге алғашқы тәртіп бұзу фактісі үшін жеке бас құжатына енгізілетін ескерту жасалды. Ал Осакаровка аудандық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімі жетекшісінің жазасы жеңіл болмады. Оразбай Бутеев өзіне тиесілі жүк көлігінің салығын төлемеген үшін қызметінен төмендетілді. Шенеуніктерге қатысты тәртіптік істі облыстық әдеп кеңесінің мүшелері қарастырды. Қызметтік тергеу ісінің материалдарына сүйенсек, дөрекілік танытқан әкім сендеп әкімдіктің бұрынғы қызметкері және оның ата-анасымен кездесу барысында айтқан. Келісім шарт бойынша еңбек етіп қысқартуға ұшыраған бұрынғы әкімшілік жұмыскері мәселені бетпе-бет шешу үшін әкімнің алдына ата-анасын ертіп келген. Әкім бұрынғы қызметкеріне күзетші жұмысын ұсынғандығын айтады. Алайда әйел адам бұл жұмыстан бас тартқан. Келіссөз барысында мемлекеттік қызметкер ауыл тұрғынына сендеп дауыс көтеріп, дөрекілікке жол берген. Мен өз мамандармен жұмыс істеп отырғам, соған қарамастан ешқандай рұқсат кабинетке кірді. Сосын кабинетке кіріп тура алдыма жаңа қыз баласымен екеуі отырды, тұрды, отырайық па деп. Енді келіп тұрған адамды қалай шықпайсыз? Сосын жарайды отырыңыздар дедім. Сосын екеуі отырды. Содан әй жоқ, шай жоқ, мен саған көрсетем, сен менің баламды заңсыз жұмыстан шығарды, сен кімсің деген жаңағы әкесі сондай кәдімгідей арандатушылық дауыс көтеріп маған сөз бастады. Айыптының орта жастан асқандығын және ісін мән-жайымен толық танытқан кеңес мүшелері әкімге ескерту берумен ғана шектелуді дұрыс деп шешті. Ал кеңес отырысы барысында жауап берген екінші қызметкердің жазасы жеңіл болмады. Атап айтса, Осакаровка ауданының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің жетекшісі өзіне тиесілі көлігінің салығын төлемеген. Мемлекеттік қызметкер салық төлеуден бірнеше жыл бойы жалтарып жүрсе керек, қарызы 260 мың теңгеге жуықтаған. Алайда шенеунік төлем мерзімін созып, оның орнына жалақысының бір бөлігін туысқанының есебіне аударып отырған.
Тексеріс барысында Оразбай Бутеевтің көлік салығын төлемей келгендігі анықталды. Өз кезегінде бұл мемлекеттік мүддесіне қарсы келетін мемлекеттік қызметкерге лайықсыз қылық болып табылады. Өз кезегінде заңбұзу әрекеті жария болған мемлекеттік қызметкер ақталуға тырысты. Жауап беруші жұбайын денсаулығын нашарлауына байланысты тұрмыстық жағдайының қиын екендігін айтты. Сөзінше салығы төленбей келген жүк көлігі осыдан көп жыл бұрын ұрланған. Отбасымыздағы қиындықтарға байланысты салық төлеу тоқтап қалды, одан кейін жүк көлігін ұрлап кетті. Ал салық бөлімі мұрағаттан құжаттарды көтеріп қаншама жылдың салығын есептеп шығарды. Менде бұл соманы бірден өтеудің мүмкіндігі жоқ. Дегенмен әдеп кеңесінің мүшелері мейірім танытпады. Олар Бутеевтің айтқан барлық проблемалары жеке басының шаруасы екендігін түсіндірді. Ал шенеунікті ешкім де салық төлеуден босатпаған. Сол себепті де оны қызметінен төмендетті. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жезқазған қаласында 10 жасар баланы зорламақ болған Өзбекстан азаматы 15 жылға сотталды. Еске сала кетсек, жасөспірімге қатысты жыныстық әрекетке бармақ болған күдіктіні өткен жылдың қыркүйек айында қала тұрғындары қолға түсірген болатын. Бұл бейне жазбанды да түсірген балаға араша түскен жезқазғандықтар. Оқиға орнында ұсталған азамат әуелі айқайлап өзіне шаң жуытқан жоқ. Ал зардап шеккен қыз жігіттің мектепке барар жолда тап беріп, тұншықтыра бастағанын айтқан еді. Кейін полиция бөлімінің қызметкерлері күдіктінің жезқазған қаласына ақша табу үшін келгенін анықтады. Сот отырыстары жабық түрде өтті. Енді сотталушы өмірінің 15 жылын қатаң режиміндегі түзеу мекемесінде өтейтін болады. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Халықаралық азаматтық қорғаныс күніне орай төтенше жағдайлар департаменті бір ай бойы ашық есік күнін өткізбек. Мектеп оқушылары мен колледж студенттері құтқару жұмыстары мен оқу тәрбие шараларымен бөлімшеде танысуға мүмкіндік алады. 3-ші наурыз күні жасөспірімдер нөмірі 17-ші өрт сөндіру бөлімше қызметкерлерінің жұмыстарымен танысты. Көрмеде мектеп оқушылары мен колледж студенттеріне Трекл жаңа автокөлігін көрсетті. Бұл автокөлік құтқарушыларға омбы қардан еш қиындықсыз өтіп, тіпті суда да жүре алатын мүмкіндік береді. Көліктің салмағы 2 тонна, өзіне 10 адамды сыйғыза алатын бұл көлік құтқарушылардың жұмысын әлдеқайда жеңілдетпек. В ноябре месте я лично выезжал на них в Каркалинский район. Мен өзім бұл көлікпен Қарқаралы ауданына барған болатынмын. Құтқару жұмыстары кезінде өзін жақсы жағынан көрсетті. ФАЗ автокөлігінің қозғалтқыш орнатылған, далада қалмасың анық. Жалпы жақсы көлік. Трекл автокөлігінен бөлек студенттерді басқа да құтқару техникаларымен таныстырды. Аталмыш көрмеге бар жоқ 200-ге жуық жасөспірімдер қатыса алды. Экскурсиядан бөлек жастар үшін арнайы қызықты құтқарушылардың қызметі жайында дәріс те оқылды. Біздің Қарағанды облысы төтенше жағдай департаменті Көкшетау техникалық институтына түсемдеуші түлектерге де бүгінгі күні қалай оқуға түсуге болатынын барлығын толығымен түсіндірме жұмыстарын жүргізудеміз қазіргі таңда. Сондай ақ бүгінгі көрмеге келген адамдар біздің техникалардың мүмкіндіктерін барлығын тамашалап көріп, өздерінің көкейлерінде жүрген сұрақтарына жауап алды. Іс шаралар төтенше жағдайлар комитеті білім беру мекемелері мен барлық аумақтық бөлімшелерде өткізіледі. Алдын ала бекітілген жоспарға сәйкес интерактивті сабақтар мен арнайы дәрістер де жүргізіледі. Аяжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 19-20 ғасырларда қазақ қыздарының әшекей бұйымдары қандай болған? Облыстық тарихи өлкетану мұражайында жоғары мәртебелі әйел атты ұлттық әшекей бұйымдарының көрмесі өтті. Халықаралық әйелдер күні қарсаңында өткізілген іс-шараға жас суретшілер, дизайнерлер мен белгілі өнерпаздар қатысты. Шолпы, шашбау, сырға мен білезіктер. Тарихи өлкетану мұражайының қорынан алынған бұл сәндік бұйымдарды қазақ қыздары 19-20 ғасырда таққан. Екі ғасыр өтсе де өңін бермеген әшекейлер қазірдің өзінде заманауи сән талаптарымен сәйкес келеді дейді мамандар. Енді бүгінгі біздің іс-шарамыздың негізгі мақсаты бұл жаңағы ұлттық киімді, оны қалай кию үлгісін насихаттау, және де осы ұлттық қолданбалы өнердің әйел қауымының жеткізген жетістіктерін көрсету, косметология, визаж, боди-арт саласындағы заманауи тенденциялармен таныстыру, және де өсіп келе жатқан жаңа ұрпақты сұлулық сезімге, эстетикалық талғамға тәрбиелеу.
Сондай-ақ көрме барысында қаламыздағы сән және сервис колледжінен келген жас суретшілер боди-арт деп аталатын жаңа өнер түрімен таныстырды. Боди-арт авангардлық өнердің бір түрі. Мұндағы негізгі нысана адамның денесі. Түрлі бояуларды қолдана отырып, жалаңаш денеге сурет салуды көздейді. Жергілікті суретшілер Қазақстанда боди-артпен айналысатындар саусақпен санарлық екендігін айтады. Себебі денеге сурет салудың да өз қиындығы жетерлік дейді. Біз сервис колледжінен келдік. Бүгінгі көрмеге арна біз Қазақстанда енді дамып келе жатқан боди-арт сурет салу өнері мен жас дизайнерлеріміздің тіккен көйлектерін алып келдік. Боди-арт пен сән көрсетілімін бір бағдарламаға сыйғызып көрсететін боламыз. Сондай-ақ бүгінгі шара барысында колледжіміздің биылғы түлектерінің дипломдық жұмыстарын көре аласыздар. Мереке қарсаңында өткізілген көрме де жекелердің көрсетілімімен басқа шағын концерттік бағдарламада болды. Шара соңында келген қонақтарға арнап жас суретшілер мен сәнгерлер шеберлік сабағын ұйымдастырды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жанайдар Майкен, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының үкімімен бекітілген 1 наурыз алғыс айту күні биыл 2 мәрте аталып отыр. Осыған орай Кеншілер шаһарында түрлі шаралар ұйымдастырылуда. Соның бірі облыстық жасөспірімдер арасында өткен «Алғысым саған Қазақстан» атты шежіре тану сайысы. Шара аясында қатысушыларға тарихқа шолу жасап, дайындаған зерттеулерін ұсыну керек болды. Ал Әділқазы алқасы тарих танушылар мен мектеп ұстаздарынан жасақталған. Бүлдіршіндермен 8 жыл бойы жұмыс жасап келе жатқан Ольга Түруш бұл сайысқа шәкірттерімен қоса дайындалып, көп ізденіс жасағандығын айтады. Ұстаз бен шәкірт қуғын сүргін құрбандарының өткен күндеріне зерттеу жасаған. Зерттеу барысында аса қиындықтар тумағанымен балалармен жұмыс жасау оңай емес екенін Ольга баяндап кетті. Мен оқушыларыммен бірге Долинка елді мекеніне барып, саяси қуғын-сүргін құрбандарының өміріне зерттеу жүргіздік. Карлактағы жазалау мерзімін өткерген құрбандардың атақтыларын іріктеп алып, әр оқушы өз бетінше талдау жасады. Балалармен жұмыс жасау оңай болмағанымен өте қызықты. Аталмыш сайыс арқа жерінде 2 мәрте өтіп отыр. Шежіре тану сайысына кез келген адам қатыса алады. Үміткерлерге жобаларын дайындауға бір ай уақыт берілді. Биылғы додаға 160-қа жуық үміткер өз жұмыстарын жіберіп, соның ішінен үздік 20 іріктелініп алынды. Алғыс айту күніне орай марапаттау рәсімінде киізден жасалған туындылардың көрмесі де өтті. Жиын барысында әр үміткер өзінің жұмысына қысқаша тоқталып кетті. Қалай келдік дегенде әңгімені өздерінің ұрпақтарына айтып беруге итермелеп тұрмыз. Мынау отбасында немересі мен үлкен әжелерінің, аталарының бір-бірімен сұхбаты, не болмаса оқушылардың өзі өмірден озса да осы менің үлкендерім, ата бабаларым кім болды, қалай бұл осы керемет құшағы кең Қазақ жеріне қалай келді деген сұраққа жауап іздеуге итермеледік. Қарағанды облысында еліміздің ең көп этностық топтарының тарихы қалғаны белгілі. Аталмыш байқаудың негізгі мақсаттарының бірі – ол ата-бабалардың тарихын, туған жерінің тарихын өскелең ұрпаққа дарту. 1 мамыр бірлік күнінде байқауға жіберілген жұмыстарды жинақтап, кітап қылып басып шығару ойымызда, дейді ұйымдастырушылар. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарттарға құрмет. Қарағанды қаласындағы нөмірі 1 мүгедектер мен қарттар үйіне қарияларды көктем мерекесімен құттықтау үшін мектеп оқушылары барды. Жаны жабырқау жандарға арнайы концерттік бағдарлама әкелген мектеп ұжымы ата-әжелерге арнап бар өнерлерін ортаға салды. Мерекелік бағдарламаның қалалық номері 51-ші мектептің Жәнел шағын орталығының кішкентай бүлдіршіндері домбыра биімен ашып берді. Көптен бері ән мен бидің сазын сағынған қарт ата-әжелер жас балаша қуанып қошеметтерін аямады. Өнерлі өрендер де қарттар қауымының бір сәт болсын көңілін көтеру үшін аянып қалмады. Өзін өзі тану апталығы аясында Қарағанды қаласының нөмірі 1 мүгедектер мен қарттар үйіне өзінің мерекелік іс шарасымен келіп отыр. Бұл біздің ең бірінші алған бастауымыз. Енді бұндай іс шаралар
басқа да жерлерде жалғасады деген ойдамыз. Қарағандылық номері бірінші мүгедектер мен қарттарға арналған мекемеде қазір 150-ден аса көмекке мұқтаж адамдар тұрып жатыр. Кеуделеріндегі медальдар мен ордендерінен ақ бүгінгі қарттың кешегі күні ел үшін еңбек еткенін аңғару қиын емес. Мереке қарсаңында аталмыш мекеменің қамқорлығындағы қос соғыс ардагері Аркадий Каховский мен Дмитрий Клашко барша әйелдер қауымын келе жатқан мерекелерімен құттықтауды да ұмытпады. Всех женщин нашего дома-интерната поздравляем мы с днем 8 марта. Вот. Ну что еще пожелать? Здоровья, крепости. Концерт понравился очень хорошо. Детишки молодцы. Спасибо им. Почаще хай приезжают. Они так нас не забывают. Приезжают на концерт. Концерт понравился. Қазыналық қарттарға арнап өнер көрсеткен талапты оқушылар үлкендердің батасын алды. Ал қайырымдылық мерекесін алғаш рет өткізіп отырған мектеп ұжымы алдағы уақытта мереке сайын қарттар үйіне келуді дәстүрге айналдырмақ ниетте. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Елімізде үшінші жыл қатарынан Best Way недвижимость тұрғын үй кооперативі жұмыс жасап келеді. Әлеуметтік маңызды мекеме статусына ие аталмыш қоғамдық ұйым пәтер немесе коммерциялық жылжымайтын мүлік сатып алудың тиімді жолдарын ұсынады. Бүгінде бұл бағдарламаны белсенді пайдалана бастаған қарағандылықтар өздерінің тұрғын үй мәселелерін шешіп үлгерген. Тіпті Астана қаласынан да жылжымайтын мүлік сатып алғандары бар. Бүгінде кооперативте 30-ға жуық отбасы баспана кезегінде тұр. Кооператив құру идеясы ресейлік кәсіпкер Роман Василенкоға тиесілі. Экономика ғылымдарының докторы, бірнеше үкіметтік наградалармен марапатталған. Ол негізін қалаған Best Way тұрғын үй кооперативі Қазақстанда ғана емес, сондай-ақ Ресей және ТМД елдерінде жылжымайтын мүлік иеленуге мүмкіндік тудыратын халықаралық компания дәрежесіне дейін өсті. Тұрғын үй кооперативі бірінші санатты кәсібилігі мен іскерлік беделі үшін орденімен марапатталған. Ең үздік әлеуметтік жоба аталымы бойынша мемлекеттің экономикалық тіреуі байқауының лауреаты. Жоғарғы сапа стандарты атағын иеленген кәсіпкерлік бастамаларды қолдау қорының құрметті мүшесі. Кооператив Best Way – это первый кооператив. Best Way – Қазақстанда заңды тіркеліп жұмысын бастаған алғашқы кооператив. Теңдесі жоқ, баспана барлығына да керек. Сол себепті де бағдарламаға сұраныс өте жоғары. Мемлекет пен азаматтық қоғам ортақ мақсатқа қол жеткізу үшін серіктес болуы тиіс. Азаматтардың тұрғын үй мәселесін шешу, жаңадан жұмыс орындарын ашу мемлекеттің тұрақтылығы мен қоғам берекесінің негізі болмақ. Өмір сүру үшін бірігу Роман Василенконың басты идеясы. Қазақстанда жұмыс жасаған 2 жылдың ішінде Best Way недвижимость кооперативінің көмегімен 34 отбасы жаңа баспаналарында қоныс тойын тойлаған. Салыстырмалы түрде алсақ, мұндай мерзім аралығында банктер бір немесе екі пәтер ғана сатады. Эмоции, конечно, переполняют нас. Қуанышымызда шек жоқ, жолдасым екеуміз өте қатты ризамыз. Баспанаға менің туған күнімде кірдік, маған сыйлық ретінде болды. Компанияның Қарағандыда жұмысын бастаған орталығына келушілердің саны күн сайын артуда. Мұнда тұрғындар бағдарлама жөнінде ыңғайлы форматта толық ақпаратты алады. Заманауи әрі кеңседе болашақ үлескерлерді сауатты әрі кәсіби кеңесшілер қарсы алып, баспана иеленудің жолдарын таныстырып, барлық сұрақтарға жауап береді. Мұнда жастар да, балалары мен немерелеріне көмектесуді көздеген зейнеткерлер де келеді. Баспана сатып алу маңызды қадам. Сол себепті келушілер алдымен бөліп төлеу бойынша өз әлеуеттерін есептеп, барлық мүмкіндіктерін таразылайды. Мұнда өте тиімді шарттар, қажетті құжаттар саны да аз, кредиттік тарихына да қарамайды. Best Way недвижимость тұрғын үй кооперативі елімізде Қазақстан Республикасының барлық заңнамасына сай жұмыс жасайды. Компанияның бас кеңсесі Астана қаласында орналасқан. Қоғамдық ұйым түрлі әлеуметтік деңгейдегі тұрғындарға өздеріне сеніп, жағдайларын жақсартуға мүмкіндік береді. Кооператив мүшелеріне бірнеше жеңілдік түрлері де қарастырылған. Любому пайщику, вступившему в наш кооператив, имеющий... Біздің кооперативке кірген кез келген адамға сатылып алынатын жылжымайтын мүлік құнының 35% болған жағдайда қалған сома 6% мөлшермен есептеліп беріледі. Ал баспана құнының жарты сомасын жиналған үлескерлігі 2% мөлшермен ғана есептеледі. Үлескерде алғашқы төлем болмаған жағдайда кооператив ай сайын 50 000-нан қажетті соманы жинауға мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда тұрғындардың қолайлылығы үшін еліміздің барлық ірі қалаларында компанияның кеңес беру орталықтары ашылған. Аталмыш
бағдарламаның халықаралық екендігін және үлкен қарқынмен дамып келе жатқандығын да айта кеткен жөн. Кооперация біздің елімізге жетпес бұрын Ресей, Қырғызстан, Беларусия, Әзербайжан, Молдова және Армения мемлекеттерінің тұрғындары ипотекадан бас тартып, кооперация бағдарламасын таңдаған. Қаламыздағы Bestway кооперативінің кеңес беру орталығы Нүркен Әбдіров көшесі 35А мекенжайында орналасқан. Телефон 519855. Алмас Мұсабеков, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Қайта жүздескенше, аман сау болыңыз.